Америка мен Европада танымал History Timeline жобасы біздің елге де жетті. Мұны елордалық студент жасады. Ол қандай жоба, пайдасы не? Тілшімізден білейік. Нұрайлы Инаят тағылымы терең тарихты қағаз бетіне түсірген. Мұндағы жаңашылдық болған уақиғаларды тез еске сақтауға болады. Бұл әсіресе жас зерттеушілер мен оқушыларға пайдалы дүние. Нұрайлы жобаға 3 ай уақытын арнаған. Плакаттардың дизайнына әкесі көмектессе, достары арнайы сайт іске қосқан. Ұлт тарихын ұлықтаған жоба көптің де көңілінен шығып отыр. Басты ерекшелігі ол балаларға да ересектерге де пайдалы және де түсінікті болып табылады. Өйткені былай қарасаңыз, енді ақпарат қысқа және нұсқа, бірақ көрнекті ақпарат арқылы, визуалды ақпарат арқылы өте түсінікті және қызықты болып табылады. Былай енді Қазақстан арғында алғаш рет осындай формат енгізіліп тұр. Оның алдында енді болмаған. Бүгінде Нұрайлы 4 бірдей постерді ұсынып отыр. Біріншісі Қазақ ордасы деп аталады. Керей мен Жәнібек, Қасым хан, Есім хан сынды 30-ға жуық тұлға жайлы ақпарат бар. Екінші постер 3000 жылдық тарихы бар көне сақ, ғұн тайпаларынан бастап тәуелсіз Қазақстанға дейінгі хронологияны қамтиды. Одан бөлек 16 ұлы түркі патшалығы бейнеленген көне түркі тарихы алаш ордалықтарды да ұмытпаған. Осы жобамызды бастағанымызға 1,5 ай болды. Осы 4 плакатты ұсынамыз. Оқушыларға өте бір пайдалы, өте көмекші құрал ретінде қолданылады, өйткені тарих ол қиын бір пән, бірақ осындай постерлер арқылы тарихты оқыса, көрнекті ақпаратқа қараса, оқу әлдеқайда қызықтырақ, әлдеқайда оңайырақ болады. Автор өз туындыларын мектептерге көмекші құрал ретінде ұсынады. Сондай-ақ, ағылшын тілінде шығаруды да жоспарлап отыр. Осылайша жаһан жұртына қазақтың төл тарихын әйгілемек. Әлшер Әли, Мейрам Жүнісов, 24 KZ.